Қазақтың өнерін ұлықтап, ұрпақ санасына сіңіріп, насихаттауға қосқан сүбелі үлесіңіз үшін. Суретшілік өнерде өзіндік қолтаңбасы бар қылқалам шебері Расул Естемесовтың еңбегі әр қашанда жоғары бағаға ие. Себебі табиғаттың тылсым сырларына тіл бітіріп, бейнелеу өнерінің байырғы сипатын жаңғыртып жүрген суретшінің туындылары ешкімді бейжай қалдырмайды. Компьютер бар болса, интернет бар деген сияқты. Жобалаймыз. Өйткені халық бар жерде тіл болады, дін болады, мәдениет болады, өнер болады. Онсыз халықтың бұл өнердің түбі жоқ, шегі жоқ. Әр тұлғаның өзінің деңгейі болуы мүмкін, бірақ өнердің биіктігі шыны жоқ. Көшпелілер өркениетінің өрнегі атты шығармашылық көрмеге суретшінің 70-ге жуық туындылары қойылыпты. Нәзіктік, қарама-қайшылық, махаббат отбасындағы тіршілікті бейнелеген Расул Естемесовтың қолынан шыққан дүниелерді жүрегіңмен қабылдап, өнердің құдіреттілігіне сөзсіз сенесің, өнердің мәңгілігіне имандай иланасың. Ағаймен жұмыс жасағанда сабақ өткен кезде өте қарапайым, үнемі күліп жүреді. Ол ағай өзі сөйлемесе де ақ параққа салған суреттері сөйлейді. Өте ақындық қасиеттерінің барлығы сол ақ параққа тұнып тұрады. Құсты салған кезде құсты ауа бар, балық салады үнемі тіршілік. Тіршіліктің көзі ретінде бір қасиеті бар ағайдың. Ақпараққа сурет салған кезде оның бастаған суреті сол қаламды алмай салады. Сол сурет қаламмен бірге аяқталады. Өте қарапайым, өте жақсы көрем. Барлық нәрсені, барлық тәлім тәрбиені, қарапайымдылықты, сұлулықты, әдемілікті солап ағайдан аламын. Во-первых, мастерство, техника. Біріншіден мені суретшінің шеберлігі, техникасы таң қалдырады. Кескіндеме арқылы жан дүниеңді, ойларыңды жеткізу оңай емес. Замандасым Расул Естемесовтің жұмыстарын мақтан етемін, сүйсінемін. Өзім оқытушы болғандықтан ол кісіден үйренерім көп. КСРО суретшілер одағының мүшесі Расул Естемесов республикалық, халықаралық көрмелердің тұрақты қатысушысы. Түрлі жанрларды қамтыған философиялық тұрғыдағы туындылары адамды бірден баулып ой салады. Бүгінгі көрме мен үшін жаңа нәрсе болып тұр. Бұл жақтан мен көп деген техникалар көрін, суреттің бәрі графический техникада салынған. Содан мен өзіме көп пайдалы нәрсе ала білдім. Қазақи стильде салынған бұндай өнер түрін мен осыған дейін көрмедім. Маған өте қатты ұнады. Суретке тіл бітірген майталман шара барысында шеберлік сабағын өткізіп жинаған тәжірибесімен жастармен бөлісті. Расул Естемесов бойындағы дарыған талантты қажырлы еңбегінің арқасында шыңдаған тұлға. Бір қуанышты жағдайда отырмын, өйткені менің Мұхтар Әуезов университетінде жеке көрмем өтіп жатыр, Жетасар деген галереясында. Бұнда осында оқитын, графика саласында оқитын студенттер көп келді. Мен осы салада 40 жылдан көп жұмыс істедім. Сол жинаған тәжірибелерін, нелерімді соларға үйретіп кетсем деген ойдамын. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.